Франция, сен бірге Роуз, бүгін бізде аватарка видео болады, фотошоп видео болады. Негізі мен осы аптада тоже Фивердің фотобугымен салам ба деп ойлағанмын, бірақ мен оны келесі аптаға шегердім, себебі осы апта бізде фотошоптың аватаркасына фотошоп видеоға арнайын деп шештім. Негізі мен көріп отырым, мен тобыма, мен онша қатты активный болмасам да, сіздер мен тобыма подписка жасап атқандарыңызды көріп отырмын. Және де өте қуаныштымын, мен осындай активный болмасам да, мен тобыма жазылып жатқандарыңызға үлкен алғысым шексіз. Және де алдыңғы аптада маған сообщениеге күшті сообщение жазған болатын. Мен өте қатты қуанып қалдым, что менің жұмысымнан шабыт алатындарыңызға мен өте қуаныштымын. Сондай жылулық пайда болды менде. Сондықтан да осы аптада мен фотошоп видеоны салуға тырысатын боламын. Мен тобыма подписка жасап жатқандарыңызға үлкен алғысым шексіз. Сонымен бізде бұл жерде Twice-пен фото Twice-пен аватарка. Негізі алдыңғы жылдары мен өте көп әртүрлі топтармен аватарка жасайтын болғанмын. Бұрын негізі бесплатно шыған кезде менде топтармен неше түрлі топтармен аватарка жасайтынмын. Но соңғы кездері платный болғаннан бері менде тек BTS-пен ғана аватарка. Сондан да мен сіздер кешіресіздер, мен шаршап кеттім уже BTS-пен. Ладно, бір адаммен фото жасасам, мысалы, Хосокпен ғана, Хосок соло дебют жасады ғой, либо Джунгукпен ғана, либо Тихенмен ғана. А групповой фото маңға соң кезде қиын болып кетеді, өйткені олардың групповой фотолары өте аз, соң кезде олар өте групповой фото өте аз шығарып жатыр, фотосессия да аз, Тихен жалғыз өзі фотосессия шығайын деп жатыр, соң кезде фотобуктар шығып жатыр. Сондықтан да шыны керек, маған бизнеспен аватарка, если групповой жасады десе, маған фото таңдау қиын. Негізі бұрынғы фотоларымды қолданып болады, бірақ мен аватарка жасаған кезде всегда новый фото таңдауға тырысамын, всегда качественный фото іздеуге тырысамын, всегда качественный фото қолдануға тырысамын. Негізі мен аватарканы не істер кезде, мен бірінші топтардың, ну, ВК-дағы топтар бар ғой, мысалы Twice-тікін, мен Twice-тің ВК-дағы тобынан алдым фотоларын. И ол жерде тоже качество хорошее, и кейде мен оны Яндексін өте одан да жақсы качествосын іздеймін. Искать похожее фото, искать это фото в Яндексе, деп таңдап, сол кезде Яндексе мен неше түрлі качествомен фотолар шығады. И ең үлкен качествоны таңдап алып, мен сол качествоны фотоны ғана қолданамын. Негізі мен аватаркамды адамдар менің аватаркамның качествосы үшін жақсы көретін, мен качествоны фотоны қолданған жақсы көремін. Егер де фонның качествосы жаман болса, мен ол фонды қолданбаймын, маған вообще ұнамайды ондай нәрсе, качественный емес болса. Сондықтан да бұл жерде мен сіздерге көрсеттім фонды қалай қолдану керектігін, және де фонды қалай мен мына жерде таңдадым. Себебі кейбір видеоларда мен пауза қойып қоятынмын да, себебі фонды табу, фонның дизайнды ойластыру, неше түрлі фондарды араластырып, ол өте қиын, және де кейде ол ұнамай қалуы да мүмкін. Сол ұнағанша мен оның түстерін өзгертемін, немесе неше түрлі нелер қолданамын, колорлар, неше түрлі кривые, цветовой тон, насыщенность, неше түрлі цветовой тондарын өзгертем, немесе 1-2-3 фонды қолданам, кейде 1 фон, 1 дизайн ойлап табу үшін 4-5 фонды қолдануға тура келеді. Әр әдемі фонды іздеп табудың өзі өте қиын. Менен негізі алдыңғы аптада сұрақ қойды, қандай фон қолданасыздар, сіз фонды қай жерден аласыздар деген. Біріншіден ВК-да фотошопқа арналған топтар бар, ол жерден сіздер алуларыңызға болады фон. Бірақ алған кезде всегда комментарияға қалдырасыздар. Алдым, взяла, либо плюсик, либо комментарий. Ну, смайлик, алдым деген сөз. И лайк. Сосын сол фонды қолданасыздар. Немесе сіздер, мен негізі неден алам? Яндекс Гуглдан. Яндекстен сразу настройкасынан качественный фото деп берем, большой фото деп, сосын іздеймін. Бірінші мен фотоларды қиып аламын, сосын кейін бірінші общий картинаға қараймын, қандай түс сол жерде көбірек доминировать етеді, сол түсті қолданамын. Сол түсті қойып алып, сол түспен мен аватарканың названиясын жазамын. Мысалы, мына жерде розовый қойы, мен басында розовый қолданамын деп шешкен екенмін, мына жерде розовый фондарды көбірек үстісіне қолданған екенмін. Розовый пинк, пинк негізі ағылшынша мен іздеймін, пинк wallpaper, немесе пинк background, либо тоже ана жерге HD деп или рабочий столға фон деп іздеуге де болады, немесе андай city, pink city wallpaper деген сияқты жазып іздеуге болады. Сол кезде сіздерге неше түрлі фондар шығады, сол жерден іздеп тауып сіздерге ұнағандарын сохранить аласыздар, и сөйтіп сол фондарды қолданып көресіздер. Мен пока әдемі болмайынша, пока
восторг болмайынша, немесе нормально, очень нормально, өзім вкусыма қараймын да, и өзіме ұнаса, мен сол дизайнды қалдырам. Хорошо, этот дизайн мне нравится деп. И сондықтан да мен оларды осылай аламын. Егер сіздерде сұрақтарыңыз болса, всегда маған сообщение қоюларыңызға болады. Мен сіздерге бүкіл сұрақтарыңызды жауап беруге тырысамын. Маған просто ұнағаны сұрақ қойып, маған сөйтіп шабыт аламын сіздің аватаркаңыздан дегеніне мен қуаныштымын. Сіздер шабыт алуларыңызға болады. Менен қарап прям копируйте тудың қажеті жоқ аватарканы. Менің идеяммен өздеріңіздің идеяларыңызды қосып, кішкене менікінен де кішкене әдемірек жасауға болады. Негізі, начинающий фотошоперларда, начинающий дизайнерларда аватаркалардың олар идея менен қарағанда көбірек болады. Мен уже қаншама жыл болды уже. Я старушка уже, если честно. И менде бұрын бурный не болды, жұмыс болды аватаркамен. Мен бұрын өте көп деген аватарка жасайтынмын. Ал соңғы кездері менде уақыт болмай кеткендіктен, мен уақытым маған бағалы болғандықтан, мен сіздерден ақша алып отырмын. Атак маған ақшаның қажеті жоқ, ондай не үшін. Ақша табу үшін істеп атыр деп ойламаңыздар, оның бәрі. Удовольствие, сіздің жұмысыңызды қолданып атқанына деген қуаныш бұл. Менде просто уақыт жоқ. Мен сондықтан да қатты қажымас үшін, мен хотя бы give and take деген болады ғой. Сондай методиканы қолданамын. Жұмысым үшін көп ақша алып атқан жоқпын, 300 ақ теңге. Сондықтан да маған ұнамайтыны көп ақша төлеп қойған сияқты, типа, мұнан дұрыстаңыз, анан цвет онша емес, мұнан цвет онша емес. Мен ешқашан да аватарканы дұрыстамаймын. Егер өте қымбат аватарка жасап жатсам, мысалы 5000-10000 теңге болса, онда другое дело. Но 300 теңгеге маған анан дұрыстам, мұнан дұрыста деген, это вообще безобразие, я так думаю. 300 теңге ол праздной қазіргі нанның екі нан сатып алуға болады. Сондықтан да маған сондай нәрселер ұнамайды. Сонымен сіздерге аватарка ұнады деген үміттемін. Мені қолдап, менің видеоларымды көріп жүргендеріңіз сізге үшін алғысым шексіз. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Және де сіздермен бірге болған Роуз. Әлде мен бірге болсаң деген тілеймін. Аньяу.